Соңғы үш жылда Алматыдағы бірінші жылу электр орталығы қоршаған ортаға бөлінетін зиянды қалдықтарды шамамен үш есеге азайтты. Мұндай нәтижеге табиғи газға ауысқан соң қол жетіп отыр. Газға ауыстыру жобасын Самұрық энерго акционерлік қоғамы жүзеге асырды. Если раньше выбрасывали около 3000. Жылына 3000 тонна шығарылып отырса, қазір 800 тоннаға дейін түстік. Қарасаңыздар, 2,5 еседен көп, 3 еседей түсіп қалды. Оның барлығы біздің осы экологияға жақсы әсері бар. Шешімді қабылдаған Самұрық энерго болатын. И там уже трава растет. Бірінші жылу электр орталығы Алматының орталық және шығыс бөлігін қамтамасыз етеді. Станция қаланың ішінде тұр, сондықтан көгілдір отынға ауысу қажеттіліктен туындаған. Табиғи газға ауысу қызметкерлердің де жұмысын жеңілдетті. Көмірдің машақаты көп болатын, оның үстіне айналаны күйе басып кететін. Средний житель нашего города, они где-то, наверное, сейчас около 400-500 кубов. Газға көшкенімізге 4-ші жыл болды. Қазір 6 энергетикалық бу қазанының барлығы газбен жұмыс істейді. Содан кейін су жылыту қазандығы деген бар. Ол да газбен жұмыс істейді. Кубов газа используется. Около 100 тысяч домов надо, 90-100 тысяч домов, чтобы такое количество сжечь. Бірінші жылу электр орталығының қуаты сағатына 1203 гигакалорияға жетеді. Бұл дегеніңіз 9 қабатты 1350 үйді қамтамасыз ете алады. Болашақта Самұрық энерго компаниясы Алматыдағы өзіне қарасты 2-ші және 3-ші жылу электр орталығында табиғи газға ауыстыруды жоспарлап отыр.